өңірде күннің күрт шылынып бірнеше күннен бері толассыз жауған жауыннан ең алғашқы еріп тасыған қар суы яғни қызыл судан өзен көлдерде су деңгейі көтерілуде осыған орай көктемгі су тасқынының алдын алу шаралары күшейтілді дархан сатыбалды сауран аудандағы су басу қаупы басым аймақтарда аралап сырдария өзенінің ағысындағы елді мекендердің тұрғындарымен жүздесті үйлерді су басуға жол бермеу мақсатында төтенше жағдайлар департаменті мен жергілікті атқарушы органдардың күштері жаңбыр суын сору жұмыстарын жалғастыруда жолындағы жайпап өтетін қызыл судан қорғану үшін бөгеттер қойылып су арналары қауіпсіз аймаққа ауыстырылып жатыр құрал жабдықтар мен инертті материалдар ретке келтірілген жағдай тұрақты болғандықтан қалыпты учаскелер жауапты қызметкерлер мен құзыретті органдардың жіті бақылауында мамандар тасқын кезінде халықты шұғыл эвакуациялауға арналған орынның дайын екенін облыстың барлық аймағында наурыз айында түсетін жауын шашын көлемі нормадан жоғары болатынын ескертеді